Саламатсыздарбы окуучулар. Бүгүн биз ОБТга дайындык сабагынын 3 сабагын жалгаштырабыз. Жалпы менде ОБТга дайындык курстары башталгандыгын кабарлаймын. Курска жазылам десеңиздер, төменге толук акбараттарды калдырамын, содан билсеңиздер болот. Жакшы, энди бүгүн биз алгачкы 2 сабактын жогоруга ссылкасын калдырамын. Эгер көрмөгөн болсоңуздар карап чыгыңыздар. Бүгүн биз 16-эсепке келдик. 16-эсепти өрнөктү ыкчамдаңыздар. Так, бул жерде ыкчамдаган кезде тангенс альфа менен котангенс альфанын ордуна формуласын коябыз. Яғни 2 косинус квадрат альфа калдырамыз сол күйүндө. Азайтамыз. Тангенс деген ол бизде синус альфанын косинус альфага катнасы. Көбөйтөбүз косинус альфа, осунун квадраты. Азайтамыз. Котангенс альфа деген косинус альфанын синус альфага катнасы. Көбөйтөбүз синус альфа квадраты тең болот. Бул жерде көрүп турсаңыздар, уже косинус альфа менен косинус альфа, бул жерде синус альфа менен синус альфа кыскарып кетет. 2 косинус квадрат альфа калат. Азайтамыз. Мында бизде синус альфа калды. Синус альфанын квадраты синус квадрат альфа. Азайтылган. Косинус альфанын квадраты косинус квадрат альфа. Енді 2 косинус квадраттан косинус квадратты алып тастасак, бизде косинус квадрат альфа. Азайтамыз синус квадрат альфа. Демек, косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа деген ол бизде кос бурчтун формуласы боюнча косинус 2 альфаны береді. Косинус 2 альфа. Демек, бизде ответ С жагдайы болот. 17-эсепте МНК үшбұрышы берилген, О нүктеси медианалардын кыйылысуу нүктеси. Яғни медиана деген үшбұрыштын төбесинин өз түшкен кабырганы тең 2 бөлүккө бөлөтүн кесинди. Мына жакта тең 2-ке бөлөдү, мына жакта тең 2-ке бөлөт. М, Н, К. Мына бизде О нүктеси. М векторуңуз X векторуна тең, ал МК векторуңуз Y векторуна тең. Бизге мына М10-у К көбөйтүлгөн X вектору кошулган Y вектору түрүндө өрнөктөп, мындагы К коэффициентинин маанин табуу керек. Демек, бул эсепке карасак, уже бир нүктөдөн чыккан Y векторунун косундусу болсо, онда ол бизде параллелограммдын диагоналын берет, параллелограмм эрежеси боюнча. Мисалы, мына М нүктесинен чыккан 2 вектор, яғни МН және МК. Демек, биз буну параллелограммга дейин толуктуратын болсак, онда бул бизге параллелограммдын диагоналын берет. Яғни мына жерде N болду, мисалы, Е болса, онда бизде мына МНга МКны коссак, онда биз МЕ деген векторду аламыз. Демек, мына параллелограммдын диагоналдары кыйылышуу нүктесинде тең 2-ке бөлүнөт. Онда бизде мына үшбүрчкө караштырып атканыбыз МНК деген үшбүрч. Енді осынын медианасы. Мына медианалар кыйылышкан кезде төбесинен баштап эсептегенде 2/1 катнаста бөлүнөт дегенди караштырабыз. Сонда мына жерде караңыз, МЕ деп отурганыңыз ол бизде X плюс Y-ке тең го. X вектор плюс Y вектор. Яғни мында бизде X вектор, мында Y вектор болот. Енді мына ортасына параллелограммдын диагоналдарынын кыйылышуу нүктеси, мисалы, С деген нүкте болатын болса, онда мына МС дегениңиз ол мына 2/1 МЕ векторуна тең. Мына МЕ вектору мына МС вектору. Багытка карап отурамыз. Экөөү да бир багытка кетип атат. Демек, ол 2/1 МЕ вектор деп отурганыңыз ол X плюс Y-ке тең. Енді мына МС бар, бизде мына М10-у табуу керек. Яғни медиана, үшбұрчтуу медианалары төбесинен баштап эсептегенде 2/1 катнаста бөлүнөт деп эсептеймиз. Яғни мына жериңиз бизде 2 бөлүккө тең болса, мына бөлүгүңүз 1 бөлүккө тең деген сөз. Мисалы, 2X-ке тең болса, мына X-ке тең деген сөз го. X-ке тең деген сөз. Демек, мына МО деп отурганыңыз ол мына М-сынын 3/2 бөлүгүнө тең. Мына
m'si 3 бөлік болса, мұнда 2 бөлік, мынада 1 бөлік. Значит, 3 бөлік. Соны мына m ой 2 бөлігін алып жатыр, яғни 3-тен 2. Демек, 3-тен 2 көбейтеміз m'si. m'si деген міне 2-ден 1 x плюс y-ге. Демек, 2-ден 1 мен, мына 2 мен 2 қысқарып кетеді. Демек, бізде шығады 3-тен 1 x плюс y-ге деген шығады. Вектор. Демек, мына жерде k деген коэффициентіңіз 3-тен 1-ге тең болып тұр. Міне, k x плюс y. Міне, x плюс y бар, k 3-тен 1 болып тұр. Ответ Е болады. Так, 18-ші есепте бірінші трактор 12 сағат жұмыс жасайды, екінші трактор 20 сағат жұмыс жасағанда 20% жұмыс атқарылады. 20%-на так. Әрбір тракторге қанша сағат керек? Енді қараңыздар, бұл жерде жүрілген жолыңыз сізде v көбейтілген т-ға тең ғой, жылдамдықпен уақыттың көбейтіндісіне тең. Енді қараңыздар, бірінші трактор 12 сағат, яғни бірінші трактордың жылдамдығы x болсын. Жылдамдық мына жерде. Екінші трактордың жылдамдығы y болсын. Демек, бізде екеуі 90 сағат жұмыс жасаса, яғни x пен y 90 сағат жұмыс жасаса, яғни бүткіл жұмыс атқарылады, барлық жұмысты 90 сағатта атқарады. Енді айтады, бірінші трактор 12 сағат жұмыс жасайды, яғни 12 көбейтесін x жылдамдығы. Қосасын екінші трактор 20 сағат жұмыс жасайды, көбейтесін оның жылдамдығы. Тең болады. 20% орындалады, яғни барлығы 100% болса, соның 20% орындалады. Значит, 90x плюс 90y тең болады 1-ге. И мұнда 5-тен 1 болады ғой, 5-тен 1. Значит, бөлшектен құтылу үшін теңдіктің екі жағында 5-ке көбейтіп тастайық. Значит, 5-ті 20-ға көбейтем 60x плюс 5-ті 20 100y тең болады 5-ке деген шығады. Енді бұл жерден арғарата теңдеулерді шешеміз. 5-тен 1-ді 5-ке көбейтем 1 болады екен ғой, мұнда. Арғарата теңдеулерді шешеміз. Теңдеулерді шешу үшін кез келген әдісті таңдайсыздар. Бұл жерде біз 60x, 60y болғандықтан, теңдік 60x, 90x болғандықтан, теңдіктің екі жағында, мысалы, екеуінде де 180 ғой, ортақ, ең орта есебі. Значит, 2-ке көбейтіп тастайық, 3-ке көбейтіп тастайық. И сосын алгебралық қосу тәсілін пайдаланамыз. Так, кішкене былай қарай жазайын. Значит, 180x плюс 180y тең болады 2-ке. И 180x плюс 300y тең болады 3-ке деген шығады. Арғата, екінші теңдіктен бірінші теңдікті алып тастаймыз. 2-ден 1-ді азайтайық. Сонда 300-ден 180-ді алса, менде 120y. Тең 1-ге осыдан y 1 бөлінген 120-ға дейін шығады. Яғни уақыт 120 сағат екіншісінікі. Мына жерде қарасаңыз, 120 деген толық мына Е болып тұр ответ. Осы ответті белгілей салуға болады. Немесе, мысалы 120 деген тағы біреуінде кездесіп қалса, значит қарайсыздар. X-ті табамыз. X табу үшін мына теңдеулер жүйесін кез келген біреуіне қоясыз. Яғни Y-дің орнына 120-ны қоямын. Мысалы біріншіге қойсам. Онда мен жазамыз 90x плюс 90 көбейтілген y дегеніміз 1 бөлінген 120-ға тең болады 1-ге. Значит, 90 мен 120 30-ға бөлінсе 3-тен 4. Теңдіктің екі жағында 4-ке көбейтіп тастаймыз. Значит, 360x қосылған 3 тең болады 4-ке деген шығады. Демек, 360x-іңіз 1-ге тең, осыдан x 1 бөлінген 360 деген шығады. 1 бөлінген 360 болса, мына неңіз, уақытыңыз 360-ға тең деген сөз. 360 сағат, 120 сағат. Так, 19-ші есепте. Ең үлкен бүтін шешімін табу керек. Жақшаларды ашамыз. Біріншісі, x плюс 5, x минус 5 болса, онда ол бізде x квадрат минус 25 береді. Азайтылған жақшаны ашамыз, x квадрат плюс 3x минус бар ортада, минус 3x. Так, артық x плюс 1-ден.
немесе бәрін шығарып жіберуімізге де болады. Так, мына жерде жақшаны ашатын болсақ, 9x квадрат плюс, так, 3-ті 2-ге көбейтем 6, 12x плюс 2-нің квадраты 4. Азайтамыз, 4-тің квадраты 16. Мына жерде минус 12, 2-ге көбейтеміз минус 24, ортада минус бар, плюс 24x. Плюс 9x квадрат, ортада минус бар, минус 9x квадрат. Так, x-ті бер қата шығарайын, минус 37x болып келеді, кіші немесе тең 14-ке. Ары қарата. Мына жерде қарасаңыздар, өзі x квадрат пен x квадрат жойылып кетейін деп тұр. Мына x квадрат кетті. Минус x болып келеді. Значит, минус x минус 4x береді. Артық. Минус 25 екінші жаққа кетеді, плюс 25 болып барады. Значит, 1 плюс 25, 26. Екіншісі 9x квадрат кетеді. 12x'ке 24x'ті қосамыз, 36x, 36-тан 37 азайтамыз, минус x, кіші немесе тең. Так, 14-тен 16 алса менде минус 12 болады. Минус 12 теңсіздіктің екінші жағына кетті, плюс 12. Значит, 14-ке 12 қосам, 26. Демек, бұл жерден x, мына жерде қараңыз, x-ның алдында коэффициент теріс сан болса, теңсіздік қарама-қарсы баға өзгеріп кетеді. 26-ны бөлеміз минус 4-ке. Екіншісінде x, наоборот, бұл жерде енді кіші болса, өзі артық болып кетеді, минус 26-ға. Так, 26-ны минус 4-ке бөлсем, менде не болады? Значит, 24-ті 4-ке бөлсем, менде 6 болады. Минус 6 бүтін 2. 24-ке бөлем 5. Значит, минус 6 бүтін 5. X артық немесе тең минус 26. Демек, сан үшін сағымыз минус 26 енеді. 6 бүтін 5 енбейді, минус 6 бүтін 5. Енді минус 26-дан артық былай қарай кетеміз. Минус 6 бүтін 5-тен кіші мына жаққа қарай кетеміз. Демек, екеуі боялған жер минус 26-дан 6 бүтін 5-ке дейін. 6 бүтін 5 жай жақша енбейді. Енді осы аралықтағы ең үлкен бүтін шешім. Так, мына жерде менде минус 6 бүтін 5 қоя. Значит, минус 6 бүтін 5 болса, значит, ең үлкен бүтін шешім менде 6 бүтін 5 болайын деп тұр. Минус қазір. Минус 6 бүтін 5 болса, значит, ең үлкен бүтін шешім мына жақта менде минус 7 болайын деп тұр. Себебі минус 6 мына жақта орналасады, значит, минус 7 болайын деп тұр. 19-да ответ С болады. 20-да. Так, А, С, П, К деген квадрат бар. Квадрат сызамыз. Так, А, С, П, К. Осы квадратқа МК перпендикуляр түсірілген, квадрат асықтығына. А, С, П, К olsun. Значит, МК перпендикуляр түсірілсе, мына жақтан түседі. Қайтырып қойып, МК. МС көлбеу. МС көлбеу. Табан квадрат жазықтығымен 60 градус бұрыш жасайды. Значит, 60 градус дегеніңіз мына жер болады. Мынадан диагонал алсамыз. Так, қазір диагоналды дұрыстап сөйлейін. Сол мына жер 60 градус деген. Значит, бұрыш МСК деген бізде 60 градус. МС-нің ұзындығы да? МК-нің ұзындығы 6-ға тең. Квадраттың қабырғасын табу керек. Енді квадраттың қабырғасын тапқан кезде, мына МК берілген жазықтыққа перпендикуляр болғандықтан, мына МКС бұрышы да, яғни мына бұрышыңызда 60 градус болады. Мына бұрышта 60 градус болады. МКС, яғни тік бұрышты үш бұрыш. Себебі
перпендикуляр табан жазықтығына перпендикуляр деген сөз. Ол табан жазықтыққа түзу жазықтыққа перпендикуляр деген сөз. Сол жазықтықта жатқан түзулердің бәріне де перпендикуляр деген сөз. Яғни мына КС деген түзу берілген мына АСПК деген жазықтықта жатыр. Сондықтан мына МК перпендикуляр ол мына КС-ға да перпендикуляр болады. Сонда мына үшбұрышты қарастырып жатырмыз. Яғни бізге мына КС-ның ұзындығын тауып алу керек. Яғни КС-ның ұзындығы ол бізде мына квадраттың диагоналын берейін деп тұр. Сол үшін. Яғни мына МКС. Мына 6-ға тең, мына бұрыш бізде 60 градусқа тең. Значит, мына бұрышымыз сізде 30 градус болады. КМС деген бұрышымыз 30 градус. Демек, тангенспен тауып алуыңызға болады КС-ны. Пифагорды қолдануыңызға болады. Мысалы, 30 градусқа қашықтық қатет гипотенузаның жартысына тең деп, КС x-қа тең, значит гипотенуза 2x-қа тең деп, арғаты Пифагорды қолдануыңызға болады. Яғни, екі вариант қарастырайық жақсы. 2x квадраттан азайтсақ x квадраты, ол бізде 6 квадратын береді. Пифагор бойынша гипотенузаның квадратынан катеттің квадратын алсам, екінші катеттің квадраты шығады деген. Значит, 4x квадраттан x квадрат аламын. X квадрат 36-ға тең. Значит, x квадрат 36-ке бөлем 12x тең түбірасты 12-ке тең. Яғни түбірасты 12 деген сөз ол 4 көбейтілген 3. Яғни 2 түбірасты 3-ке тең деген сөз. X-ті осылай тауып алуға болады. Немесе бізде міне қарасаңыз, бір катет белгісіз, бір катет белгілі. Значит, тангенсті қолдануыңызға болады. Яғни тангенс 30 градус деген сөз ол қарсы жатқан катеттің, яғни x-тің іргелес жатқан катетке қатынасы, яғни 6-ға қатынасы. Осыдан x тауып алуыңызға болады. Ол үшін сіз тангенс 30 градус мәнін білуіңіз керек. Яғни x дегеніміз 6 көбейтілген тангенс 30 градус. Демек, 6 көбейтілген тангенс 30 деген синус 30-дың косинус 30-ға қатынасы. Яғни 3-тен түбірасты 3 болады. 3 пен 6 қысқарады, 2 түбірасты 3. Екі вариантта табу. Пифагормен табу. Мына жерде тангенстің анықтамасымен табу. Кез келген бір әдіспен шығарасыз. Енді арғата, бұл бізде квадрат болғандықтан, мына АК мен бізде К'сы тең ғой. АК мен Асы тең, демек, мына К'сы деген диагоналыңыз, квадраттың диагоналы, ол А түбірасты 2-ке тең. Яғни неге А түбірасты 2-ке тең? Себебі бізде мына ұзындығыңыз сізде А болса, мына ұзындықта Аға тең. Значит, К'сы деген гипотенуза болып кетеді. А К'сы үшбұрышының гипотенузасы болады. Демек, А квадратқа А квадратты қоссаңыз, ол сізде мына Д-ның квадраты шығады. Яғни диагоналдың квадраты. Осыдан Д А түбірасты 2 деген шығады. Демек, бұдан А-ны табатын болсақ, Д-ны бөлеміз түбірасты 2-ке. Д дегеніміз бізде 2 түбірасты 3-ке тең. Бөлеміз түбірасты 2-ке. Значит, иррационалдықтан құтыламыз, түбірасты 2-ке көбейтеміз. Демек, түбірасты 2-ні түбірасты 2 көбейтесіз, 2 болады, 2. Түбірасты 2-ке көбейтесіз, значит, түбірасты 6 болады. Сонда 2 мен 2-ңіз қысқарады, түбірасты 6 шығады. 20-ші есепті осылай шығарамыз. Бұл жерде біз шығарудың 2 тәсілін қарастырдық. Так, 21-ші есеп. Берілген өрнектің мәні жатқан аралықты көрсетілді. Өзі 21-ші есепті қарасаңыз, бізде 8 вариант бар. Соның ішінен максимум 3 вариантты таңдай аламыз. Демек, бұл жерде кішкене тиімді тәсілін қарастырып көруіміз керек. Так, мен сөйтіп ауыстырып алайын. Значит, екеуінде де ортақ көбейткіш 3 бар. 3-ті шығарамыз. Жақшаның ішінде бізде 44 квадрат минус 43 квадрат деген шығады. Значит, А квадрат минус Б квадрат. А азайтылған Б көбейтеміз А қосылған Б. Арғарата 44-тен 43-ті азайтамыз 1 болады. 44-ке 43-ті қосамыз 87 болады. Значит, 87-ні 3-ке көбейтеміз. 21, 2 ойда, 24, 26, 261 деген шығады. Жалпы 44-тен квадратты тауып, 43-тің квадратын тауып, әрқайсысын 3-ке көбейтіп, сосын барып азайтсаңыз да болады. Тек ұбт тапсырған кезде тиімді тәсілді қарау керек. 261 деген қай жерде?
бұл жағдайында 261 себебі 261 еніп тұр. Тік жақса болса енеді деген сөз. Ал жай жақса болса енбейді деген сөз. С жағдайы болып тұр. Так, 261. Так, G болып тұр, е. Міне, үш ответті белгіледік. Так, 22. Теңдеудің тағы да сондай, е. Теңдеудің түбір жатқан аралық. Значит, A-нın m plus n дәрежесі, ол A-нın m дәрежесі көбейтілген A-нın n дәрежесі дегенді қолданамыз. Демек, 3-дің x дәрежесі көбейтілген 3-дің 1 дәрежесі 3-ке тең. Азайтамыз, 7-ның x дәрежесі көбейтілген 7 термелген. Теңдіктің екі жағында 7-ның x дәрежесіне немесе 3-дің x дәрежесіне бөлеміз. Екеуін біреуін қолданасыздар. Мен қазір мысалы 7-ның x дәрежесіне бөліп тастайын. Азайтамыз, 7-ның x дәрежесі 7-ның x дәрежесі тең болады 0-ге да. Енді қараңыздар, мына 3 пен 7-де екеуінде де дәреже 1-де x дәреже. Сондықтан 7-ден 3-тің x дәрежесі деп жазуға болады. Көбейтеміз, 3-ке азайтамыз. Міне 7-ның x дәрежесі қысқарып кетеді, 7 қалады. Демек, 3 коэффициентті бірінші жазайық. 7-ден 3-тің x дәрежесі тең болады 7-ге. Осыдан 7-ден 3-тің x дәрежесін тапсақ, бізде 7-ні бөлеміз 3-ке деген шығады. Енді қараңыздар, мына 7-ден 3-тің x дәрежесі 3-тен 7 деді. Значит, екеуінде 7-ден 3-ке келтірейік. Яғни 3-тен 7-нің минус 1 дәрежесі 7-ден 3-ке тең болады. Немесе 7-ден 3-тің минус 1 дәрежесі 3-ден 7-ге тең болады. Яғни A бөлінген B-нің минус n дәрежесі, ол B бөлінген A-ның минус n дәрежесі, ол бізде A бөлінген B-нің n дәрежесіне тең деген. Яғни бөлшекте дәреже теріс болса, бөлшектердің орындары ауысады да, дәреже 10 санға айналады. Демек, міне негіздері бірдей болса, дәреже көрсеткіштерін теңестіреміз. X-тен минус 1. Енді минус 1-ді табамыз. Мысалы, мына жерде минус 1 жай жақса, яғни еніп тұрған жоқ. Яғни бұл минус 1-ге дейінгілер деген сөз. Демек, бұл бізде ответ болмайды. Минус 2 жоқ. Мына жерде D болып тұр ответ. Так, G болып тұр, себебі 1 минус 2 мен 1-дің арасында минус 1 бар. Так. 2 ответ, е? D минус 2-де 3. Мына жерде бар екен ғой, F бар екен ғой да, минус 2 мен 0-дің арасында минус 1 бар. 3 ответ болды. Так, 23-ші есептен аяқтаймыз, е? Так, есепте теңдеулер жүйесінің шешімі болатын сандар жұбын табу керек. Бұл сандар жұбын тапқанда ответтен қосаңыз болады. Егер есепті шығара алмасаңыз, ответтен қарайсыз. Бірінші x тұрады, екінші y тұрады. Значит, минус 3-тің квадратына минус 4-тің квадратын қоссаңыз, мысалы 9, 9-ға 16 қоссаңыз, 25 деген шығады. Міне, біріншісін орындалып тұр. Бірақ бізде екіншісі бар. Сондықтан екіншісін қанағаттандырмай қалуы мүмкін. Минус 3-тің квадратына азайтасыз, минус 4-тің квадраты. Яғни 9-дан 16 азайтсаңыз, минус 7 деген шығады. Яғни плюс 7 шықпайды. Сондықтан өте біріншісін сіз тастайсыз. Екіншісін қарайсыз, үшіншісін қарайсыз, осылай қарай бересіз. Дұрыс болмаса тастай бересіз. Немесе бәрінде де коэффициент, мысалы x квадрат дегенде алдында екеуінде де 1 деген коэффициент бар. y квадрат дегенде біреуінде 1, екіншісінде минус 1. Значит, плюс 1, минус 1 екеуін қоссаң 0 болып кетеді. Теңдеулер жүйесін қосайық. X квадрат қосам 2x квадрат. Яғни міне 1x квадратқа 1x квадрат қосасың 2x квадрат. Y квадратқа қосасың минус y квадраты 0 болып кетеді. Яғни 1-ге қосам минус 1, 0. 25-ке 7 қосам. Неше бар 25-ке 7 қосқанда? 32 бар, ja? X квадрат тен 32-ні 2-ге бөлем 16. Значит, x тен плюс минус 4 деген сөз. Міне плюс минус 4 болатын. Міне бір вариант бар. Мына жерде бір вариант бар. Мына жерде бір вариант бар. Енді y-ті табамыз. Y-ті табу үшін міне x плюс минус 4-ге тең ғой.
осыны кез келген біреуіне әкеліп қоясыз. Мысалы, біріншісіне қояйық. Міне x квадрат деген бізде 16-ға тең. Демек 16. Мына плюс 4 минус 4 деп қоюдың қажеті жоқ, себебі бізде квадрат. 16 қосамыз y квадрат тең 25-ке. Осыдан y квадрат тапсам, 25-тен 16 аласың 9. Значит, y плюс минус 3-ке тең болады деген сөз. Значит, мынандай ответтер болады. 4-те минус 3, 4-те 3, минус 4-те минус 3, минус 4-те 3 деген, я. Осындай 4 ответ бар. Бізде міне плюс болсын, минус болсын маңызды емес, себебі бізде квадрат бәрі, сол үшін маңызды емес. Міне минус 4-те 3 деген бір ответ бар. Значит, мына ответ емес, и 4-те 3 деген екі ответ бар. Сонда бізде бөлу есептің екі шешімі бар деген сөз. Так, бүгінгі сабағымыз осындай. Егер түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарийға қойыңыздар, жазыңыздар. Тағы да естеріңізге саламын. Менде математика курсының 3 пакеті бар. Кез келген біреуін алсаңыздар болады. Толық ақпаратты төменге қалдыратын боламын. Әзірге осы, түсінбеген сұрақтарыңыз болса, тағы да ескертем, комментарийға қойыңыздар. Қазір сабақты аяқтаймыз.